Алматыдағы қақтығыс кезінде көк түтіннің ішінен көк ту көтеріп шыққан Берік Әбішевке бүгін тағы ота жасалды. Бұл суреттегі оқ атылып, жарылғыш зат жарылып жатқан алаңнан Қазақстанның туын көтере шыққан азаматтың суреті әлеуметтік желіде көп талқыға түскен болатын. Кейін Берік Әбішев екені оның басынан жарақат алып, Алматы ауруханаларының бірінде жатқан айтылды. Жақында ғана комадан шыққан азамат жақындарын танымай, есіне ештеңе түсіре алмаған. Құдай сақтасын, бізді атпайды ғой, өзіміздің қазақтың балалары ғой деп тұрған. Ешкім бізді атпайды, біз мирный митинг, ешкімге жамандығымыз істеп атқан жоқпыз. Площадьты тазалап, жинап, сыпырып, бәрі реттестіріп, сол жерде жүрген ғой, тамақтарын істеп өздері қазандарында. Туыстаған жігіт Берік Әбішевтің ағасы Ерік Әбішев інісімен 6 қаңтар күні не туралы сөйлескенін айтып тұр. Сол күні інім Алматы облысы Қастек ауылынан алаңға бейбіт шеруге кеткен болатын дейді. 6 қаңтардың кешінде інімнің телефонын басқа адам көтеріп, мен оны атып тастадым деген. Кейін ауруханаларды аралап жүріп, Берікті комада жатқан күйінде таптық дейді. Басынан жараланған, операция жасалып, басы тігілген, бірақ дәрігерлер оқ алған жоқпыз деп айтыпты. Басында отек бар деп айтты. Со атек болғаннан кейін баған операция қалып кетті. Жа операциядан шығып, операция сәтті өтті дейді. Жа басында атек әрің екен. Әріңін со қаз ағызып отырмыз. Шамалдан кейін барып жуып тазалаймыз миын дейді. 12-ші ауруханада жатқан Берік Әбішевке бүгін 2-ші ота жасалды. Дәрігерлер басында ісік бар деп таңғы сағат 11-де ота жасаған, бірақ әлі науқас есін жимады. Бұл туралы бізге сұхбат берген Ерік Әбішев, ауруханада жатқан 2 аптаның ішінде азамат айналасындағы жақындарын, достарын ешкімді танымаған, ештеңені есіне түсіре алмапты. Мүлде ештеңке білмейді қазір. Ол емес, шешемді де танымай отыр ғой. Шыны керек, видеомен, видеокамерамен сөйлестіріп көрсетейін десем, танымай отыр, ешкіммен сөйлеспейді. Өз әйелін, бала-шағасын танымай отыр ғой. Қайтып сөйлесеміз, құлақ естімейді. Ол өз не болғанын білмейді әлі күнге шейін. 12-ші аурухана дәрігерлерінен Берік Әбішевке қандай ота жасалғанын қазіргі жағдайын сұрап хабарласқанымызда науқасқа қатысты деректі туыстарынан өзге ешкімге айта алмаймыз, заңды бұза алмаймыз деді. Ирина Савичанс, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.